Қоғамдық көліктерде санитарлық талаптар сақталмаған, онымен қоса уақытылы жүрмейді. Әлеметтік желілерде мегаполис тұрғындары осылай деп шу шығарған болатын. Осыған байланысты автобус бекеттерінің басшылары және Шымкент қалалық жолаушылар көлігі басқармасының мамандары арнайы сұхбат беріп, күнделікті қоғамдық көліктерге жүргізілетін тазалық жұмыстарын көрсетті. Миллионды қалада карантин кезінде 800 автобус таңғы сағат 7 мен 11 аралығында және кешкі 5 пен 8 шамасында жүргізілуде. Ал вирустың алдын алып, қоғамдық көліктердегі санитарлық талаптарды сақтау барысында күніне 2 рет дезинфекция жасалады. Осылай деген автобекет басшылығы қызметкерлердің де денсаулығын қадағалап және тұрғындар тарапынан түсетін кейбір арыз-шағымдарды да назардан тыс қалдырмайтындарын айтады. Ол үшін арнайы WhatsApp желісі де іске қосылған екен. Біздің автопаркта 300 автобус бар, күнделікті линия шығатын. 226 мен 240 арасында автобус шығады. Қазіргі індетке байланысты мынау бас санитарлық дәрігердің бұйрығымен және де автотранспорт басқармасының бұйрығымен сәйкес белгілі бір алгоритм бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Одан бөлек күніне 2 рет дезинфекция жасалады. Кешке автопаркқа кірген кезде, одан бөлек демалыс уақытында тұрған кезде. Қандай арызда? Арыз шағымы түсіп жатыр. Осы қысқартуға байланысты толық жүрмейді. Өйткені ол кісілер азында сағат 7-ден 11-ге дейін, жаңа 5-ден кешкі сағат 8-ге дейін жүреміз. Сол түскі өзгі басты уақытында автобустар неге жүрмейді деп шағымдар түсіп жатыр бізге. Дәл қазіргі жұқпалы дерттің дендеп тұрған кезінде қоғамдық көліктерге бетпердесіз мінетін азаматтардың бар екені жасырын емес. Алайда денсаулық әр адамның өзіне керек екенін ескерсек, сақтық шараларын ескерген дұрыс-ақ. Бұл тұста басқарма қызметкерлері қоғамдық көліктердің қызмет көрсету режиміне тоқталды. Заңға сәйкес шарт түзілген, сол шарт негізінде жұмыс атқарылады. Енді оны тексерулерді құзырлы органдар атқарады. Біз жаңағы көлік компаниялармен мынау нелермен бірге бақылау жұмыстарын бірлесіп атқарып жатырмыз. Оларды жалпы линияға шығу мәселесінде, мүмкін мына диспетчерлік қызмет орталығы мемлекет мекемесі бар, сол қызметкерлермен бірге бірлесіп бақылау жұмыстары тұрақты жүргізілуде. Өрде жаңағы мынау жүргізушілердің жаңағы дезинфекциялық құралдарды қолдануы, жаңағы бетперде тағу сол мәселелер бойынша да көлік компанияларын бірлесіп бақылау жұмыстары жүргізілді. Карантинге дейін қалада 24 компания қызмет көрсетіп 1047 автобус қатынаған, ал дәл қазіргі жағдайда 800 қоғамдық көлік санитарлық талапқа сай жүргізілуде. Ендігі жерде электронды жүйені орнату да қолға алынбақ. Мамандардың айтуынша қажетті құрылғылардың барлығы алынған. Алдағы уақытта бұл істе өз шешімін табатын көрінеді. Мақсат Тоқсанбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.